Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, эфирде Мақпала Субайқызы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өкілетті органдар басшыларының кеңесі өтті. Жиынға бас прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, қорғаныс және ішкі істер министрліктерінің бірінші басшылары, сондай-ақ президент әкімшілігінің басшылығы мен қауіпсіздік кеңесінің аппараты қатысты. Мемлекет басшысына қаңтар айының бірінші 10 күндігінде еліміздің бірқатар өңірінде болған оқиғалар бойынша сотқа дейінгі алдын ала тергеу амалдарының барысы, сондай-ақ арнайы жүргізілген операциялардың нәтижелері, елімізде қоғамдық қауіпсіздік пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету шаралары туралы баяндалды. Кеңес қорытындысы бойынша Қасым-Жомарт Тоқаев бірқатар нақты тапсырмалар берді. Қазақстанда, соның ішінде Алматыда болған қайғылы жағдайларды жан-жақты зерттеу мәселесіне, қаза болған бейбіт тұрғындардың нақты санын анықтауға, қиын қыстау кездерде күшті құрылымдардың іс-қимылдарын үйлестірудің жаңа нормативтік базасын әзірлеуге баса мән берілді. Қасым-Жомарт Тоқаев қауіпсіздік кеңесінің хатшысына арнаулы операциялар күштерін жасақтау жұмыстарын жеделдетуді және ұлттық қауіпсіздік жүйесін қайта құру жөнінде нақты ұсыныс беруді тапсырды. Президент лаңкестікке қарсы операциялар мен тергеу шараларын жүргізу барысында азаматтар құқығының бұзылуына жол бермеудің маңызды екенін айтты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қоры құрылды. Қордың міндеті Қазақстан Республикасының халқына денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік қолдау, мәдениет және спорт салаларында мемлекеттік қолдау шараларынан тыс қосымша қамтамасыз ету мәселелері бойынша қайырымдылық көмек көрсету. Төтенше жағдайлар кезінде және төтенше жағдай режимін енгізу кезінде зардап шеккен халыққа көмек көрсету. Халықтың әлеуметтік осал топтары және осал топ балаларына спорттық инфрақұрылымның дамуы және қол жетімділігін арттыру бойынша жәрдемдесу. Қазақстан Республикасының аумақтық тұтастығы мен қауіпсіздігін қорғау кезінде қаза тапқан құқық қорғау органдары, арнайы органдар қызметкерлерінің әскери қызметшілердің отбасыларына және басқа да көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созу, қолдау, қор қызметінің басқа бағыттары бойынша қайырымдылық көмек көрсету. Бизнес өкілдері немесе қол ұшын созғысы келетін азаматтар Қазақстан халқына қорының шотына экранда көрсетілген реквизиттер бойынша қаражат аудара алады. Қорды қаржыландыру жеке тұлғалардың, халықаралық қайырымдылық ұйымдардың, лотерея қызмет операторы, ставкаларды есепке алу орталығы және басқа да монополистердің міндетті аударымдардың есебінен жүргізіледі. Ірі бизнес тарапынан тұрақты аударымдар қайырымдылық мақсаттағы және квази мемлекеттік секторға арналған қаражаттан да жүзеге асырылады. Қоғамдық әлеуметтік қорды Болат Жәмішев басқарады. Айта кетейік, бүгін үкімет басшысы Әлихан Смайлов пен кеңсе қызметкерлері де бір күндік еңбек ақысын Қазақстан халқына қорына аударды. Сондай-ақ экология министрлігінің қызметкерлері де осы қорға бір күндік еңбек ақысын аударғаны жөнінде хабар келіп түсті. Елдегі жеңіл көліктің тең жартысы тозды. Пайдаланғанына 20 жылдан асып кеткен ескі құсқы техника көп. Қазақстан автопаркі қашан жаңарады? Бұған не себеп? Себеп утилизациялық алымды бақандай 20-30 есеге көтеріп, оның үстіне әлемде жоқ салық түрлерін ойлап тауыппыз. Сөйтіп, қолы жеткен қазақстандықтар өзге елдерге қарағанда кей көлік түрлерін 2-3 есе қымбатқа алып мініп жүр. Ел көліктің тәуірін мінсем дейді. Бірі жұрттан қалмайын десе, бірі шаруасын қамдау үшін алады. Қолы жеткені тозығын емес, шекарасып келген озығын тақымға басып жүр. Ал көбінің құрғанда 5-6 жыл бұрын зауыттан шыққан шетелдік көлікті мінгісі келеді. Бірақ қалта көтере бермейді. Өйткені шетелде екінің бірі мініп тастап кететін техниканың алды салықтың тым көптігінен бізге жеткенде 2-3 есе қымбаттап шыға келеді. Енді біздің бағамға шаққан кезде 4,5-5 миллион теңгенің айналасында болса Америкада, бізде бұл 15 миллионнан 3 есе қымбат. Дамыған елдерде утилизбордың бағасы шамамен 200 доллар. Біздің ақшаға шаққанда 100 мың теңге көлемінде ғана. Ал бізде жүк көлігінің алымы 800 мың теңгеден 14 миллионға дейін барады. Ал жеңіл көліктерде 3 миллион. Бұл сұмдық қой. Миға қонымсыз баға. Жапония мен Еуропада мұндай баға жоқ.
2021 жылғы дерек бойынша Жапонияда утиль алымының құны 100 ақш долларынан 200 ақш долларына дейін барады. Ал Германияда шамамен 100 евро болса, Ұлыбританияда 50 евродан 80 евроға дейін. Біздің ақшаға шаққанда 50-100 мың теңгенің айналасы. Ал Қазақстанда 4-5 миллионға барады. Шетелден көлік әкелсеңіз, салықтың түрі де көп. Бұл неғылған көп салық, қайдан шыққан бітпейтін салық. Жұрт осыған таң. Біріншісі кедендік баж салығы, екіншісі бастапқы тіркеу, оған да ақша алады. Үшіншісі Евро 5 стандартына сәйкестік сертификаты. Төртіншісі утилизациялымы. Көлік иесінің сорын қайнататында осы төртіншісі. Бұл ақшаны оператор Роб деп аталатын жекеменшік компанияға санап бересіз. Біз Жапониядан Toyota Camry көлігін алып келетін болсаңыз, оның Евро 5 стандартына сәйкестігінің мақұлдайтын Астана Моторс сол сәйкестік сертификатын беру керек. Байтқанда Астана Моторс пен Сарыарқа автопромның батасын алуыңыз керексіз. Осылайша көліктің бағасы әлдеқайда өсіп шыға келеді. Қат дүние қымбаттаған сайын кейінгі 5-6 жылда елдегі автопарк әбден тозды. Өзіміздегі алым-салықтан бөлек әлемде техника атаулының бағасы да жыл сайын өсіп отыр. Бірақ көліктің құнына пара-пар салықтың көлемі азайтылса, техника атаулы әлдеқайда қолжетімді болар еді дейді сарапшылар. Егер біздің ұсынып жатқан ұсыныстарымызды жүзеге асырсам толығымен, онда әр кеткенде бір-бір жарым жылда көлік екі есеге арзандайды. Егер утилизация алымы 100 мың теңгенің көлемінде болса, онда барлық автоалымдар төмендетілуі мүмкін. Ал 100 мыңға дейін болса, онда жүргізушілерге үлкен қолдау да болар еді. Өкініштісі, қазір көліктің құны әлемде жыл сайын 15-30%-ке дейін өсіп жатыр. Әлемде көлік бағасы жылына 20-30%-ке өскенімен біздегі салықтың қасында бұл шығын ештеңе емес дейді сарапшылар. Ендігі үміт үкіметте. Президент утилдік алымды алып тастауды немесе оның бағасын қайта қарауға пәрмен берді. Әрі оны жекеменшік емес мемлекеттің қарауына беруді тапсырды. В обществе множество вопросов вызывает деятельность компании, которая называется «Оператор РОП». Кәсіпкерлер мен жалпы қоғамда «Оператор РОП» компаниясының қызметі көптеген сұрақ туындатып отыр. Тіпті осы жеке компанияға қарсы қоғамдық қозғалыста ұйымдастырылды. Мен үкіметке «Оператор РОП» утилдік алым жинауына тыйым салуын тапсырам. Мұнымен шетелдердегідей мемлекеттік ұйым айналысу керек. Алымдардың өзіне келсек, олардың ставкасы қайта қаралуы тиіс. Бұл өте дұрыс шешім. Себебі қазіргі таңдағы қолданыста бар утилизбор өте қымбат, шамадан тыс қымбат. Бұны қазіргі таңда кемінде 15 есеге азайту керек. Қол жетсе мұхит асып Америкадан, Жапониядан көлік мініп келгісі келетіндер көп. Бұған дейін Қырғызстан, Ресей, Армениядан бар жиған тергенін салып темір тұлпарды тақымдап қайтқарды аз емес. Бірақ ол кезде үмітте мәжілісте созбаққа салып елді әуреге салғаны бар. Енді жаңа көлік мінсем деген адамның көкейінде бір үміт пайда болған анық. Ол үміт ақталатын күнде алыс емес тәрізді. Күтейік. Наргиз Бекмағанбетова, хабар 24. Түркістан ежелден келе жатқан жаһанға мәшһүр қала. Орталық Азиядағы ең көне шаһар әрі түркі әлемінің рухани астанасы. Сонымен қатар бұл қаланы жергілікті жұрт «Жигулилер қаласы» деп те атайды екен. Өйткені кез келген көшеден ескі маркалы осы көлікті көруге болады. Тілшімізді тыңдайық. Түркістанда жигулилердің көптігі сонша шаһардың кез келген көшесінде ағылып жатыр. Барлық үлгісімен түрлерін кездестіруге болады. Мәселен, қала тұрғындары ВАЗ-21-дің бестігі мен алтылығын және жетілік маркасында мініп алған. Бір қарағанда өзге темір тұлпар мұндағыларды қызықтырмайтын сияқты болып көрінеді. Енді адам жағдайына қарайды ғой, бәрі. Жаңа машинаға жағдай жоқ адамдардың. Жигули көп болса, Түркістанда халықтың жағдайына, қалтасына байланысты емес пе барлығы? Енді халықтың жағдайы көп болып тұрса, жақсы машина мінбеске амалған шығам. Ал түркістандық тұрғындардың бірі Әділбек Шалтаевтың пікірі мүлде басқа. Ол көп жылдан бері ескі жигулиді тізгіндеп келеді. ВАЗ-дың 1983 жылы шығарылған үлгісін алмастырып жаңалағысы да келмейді. Себебі темір тұлпары көңілінен шығып ақ тұр. Ешқашан жолда қалдырмаған. Керісінше қосалқы бөлшектерінің бағасы әлде қайда арзан дейді. Жұмысыма жарап тұр. Бізге шаруашылыққа ғой. Ыңғайлы, тиімді бір жағынан. Ол запчасты қымбат емес. Иномаркаңыз мысалы миллионнан ары кемі, ең ол еш жаңа емес, ескі. Ал бұның жаңағы совет үкіметінен кейін болғасын ба, сүйегі мықты.
Түркістандағы кеңестік заманда шыққан көліктердің санын ешкім дөп басып айталмайды. Полиция тіркеуге алғанымен бұл санның нақты еместік анық. Өйткені түркістандық жигулилердің көпшілігі ресейлік нөмірмен жүрет. Қазақстанда ресми тіркелмеген. Түркістан облысында қазақстанда 428 мың астам көлік тіркелген. Соның жағы біз сараптан жүрген кезде 59 мың астамы 2000 жылға дейін көліктер, яғни 20 жылдан асқан көліктер есептеледі. Соның ішінде мына біз сараптан жүрген кезде мынау біздің осы кезінде кеңес одағында шығарған көліктер ішінде 13 мыңдай мына ВАЗ автокөліктері. Ескі көліктерден қоршаған ортаға шығатын зиянды қалдықтардың үлесі мол. Сондықтан экологтар адам денсаулығы мен қаланың экологиялық жағдайына алаңдаулы. Будақтаған түтіннен келетін қауіпті жою үшін өңірде жасыл белдеу құрылған. Ал Ресейденге баққан жигулилердер не? Олар уже 20 жыл, 30 жыл аралығында жұмысын жасаған катализаторлардың бәрі жанып кеткен. Олардың ешқайсында катализация жоқ. Яғни именно жаңағы ең көп зиян заттар шығаратын осы негізі осы мына автомобильдердің ішіндегі жаңағы бензинмен жүретін машиналардың ішіндегі жигулилер деп есептеуімізге болады. Мамандар Түркістанның автопаркі міндетті түрде жаңартылады дейді, бірақ бұл алдағы уақыттың еншісінде. Қазір өңірде ескі көліктерді қабылдайтын орын қарастырылып жатыр. Келесі жылдан бастап іске қосылады. Пайдаланудан шыққан көлік 165 мыңнан бастап 606 мың теңгеге дейін бағаланады. Яғни темір тұлпардың түрі мен жағдайына байланысты болмақ. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбіш, хабар 24. Көліктің бағасы шарықтап тұрса да қарағандылықтар такси бағасын төмендетпейді. Еш жерде шекті бағасы қойылмайтын бұл қызметтің ақысын әркім өзі белгілеп жүрген рас. Шахан кентінің таксопарктері бірлесіп қызмет құнын 250 теңге көлемінде ұстап тұруға уағдаласты. Жергілікті билік осындай ұсыныс жасаған екен, мұны таксопарктер құптап бағаны кемі жарты жыл ұстап тұруға ықылас танытып отыр. Люди смотрят за ценами как. Пандемияға дейін күніне 150 шақырту түсетті. Кейін азайып қалған рас. Қазір елдегі жағдай салдарынан бағаны ұстап тұруға уағдаластық. Бірақ 250 теңгеден арзандату мүмкін емес. Себебі көлікті жөндеу керек, құятын бензинің бар дегендей. Сондықтан ең тиімді баға осы деп шешті. Бүгінде бітімгерлердің біразы еліне қайтты. Алматы әуежайынан бірнеше ұшақ Ресейге аттанды. Кеше сарбаздардың алды Ресейдің Иваново әуежайына жеткен айтқан едік. Сол жерге Армения, Беларусь және Тәжікстан әскерлерде барып, одан әрі өз елдеріне кетеді. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бітімгерлерін Ресейдің әуе ғарыш күшінің ұшақтары әкетіп жатыр. Әскер Ил-76 әскери транзиттік әуе кемесімен аттанған. Айта кетейік, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бітімгерлік күші елден 23 қаңтарға дейін толық шығарылуға тиіс. Лос-Анджелесте жүк пойыздарын тонаушылар көбейген. Соның кесірінен мыңдаған америкалық тапсырыстарын уақытылы алмай әлекке түсіп жатыр. Қаскөйлер пойыздардың аялдауын не баяулаған күтіп оңтайлы сәтті пайдаланады. Олар қораптарды өздерімен бірге тасып жүрмейді. Контейнерлерді сол жерде бұзып, құнды заттарды қол дететте, керексіз дүниені бей-берекет шашып кете береді. Салдарынан темір жол бойы қоқыс алаңына айналған. Менің компанияда жұмыс істеп жатқаныма 8 жыл болды. Алайда мұндайды алғаш көруім. Пойыздар қозғалып келе ме, тоқтап тұр ма, қарақшыларға бәрібір. Олар вагондардың үстіне секіріп, ойларына келгендерін істейді. Контейнерлердің құлыптары әлсіз. Олар соны пайдаланады. Ақшта мектептерді уақытша жабуды талап еткен мұғалімдерге енді оқушылар да қосылды. Олар омикронның тез таралуына байланысты денсаулығы үшін алаңдайтынын айтып, ереуілге шықты. Ереуілшілер биліктен онлайн оқуға көшуді талап етті. Өйткені кейінгі уақытта вирус жұқтырғандар қатарында балалар көбейген. Соның салдарынан Лос-Анджелесте 130 мың оқушы жаңа жылдық демалыстан кейін мектепке оралмаған. Бәрі ауырып жатыр. Мұғалімдер осыдан шошынған. Алайда билік білім беру мекемелерінің ашық болғаны дұрыс деп отыр. Себебі пандемия кезінде мектептер жабық болып, балалардың психикасы, оқу үлгерімі нашарлап кеткен. Біз қашықтан оқығымыз келеді, өйткені вирус жұқтырып аламыз ба деп қорқамыз. Әрине, онлайн оқу мектептегідей болмайды, алайда қазіргі жағдайда бұдан басқа амал қалмай отыр. Біз былтырлары да осылай қашықтықтан оқыдық қой.
Коронавирус күн өткен сайын өршіп барады. Кешелі бері 12381 адам дертті болған. Жалпы ел бойынша вирус жұқтырғандар саны 1 036 385-ке жетті. Қазір жасыл аймақта тек солтүстік Қазақстан облысы ғана қалды. Елорда, Алматы, Шымкент қалалары және Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Батыс Қазақстан, Маңғыстау, Қарағанды, Қызылорда, Павлодар облыстары қызыл аймақта тұр. Ал Алматы, Жамбыл, Қостанай, Шығыс Қазақстан, Түркістан облыстары сары аймақ санатында. Қызылордада эпидахуалдың нашарлауына байланысты оқушылар қаңтардың 31-не дейін онлайн форматта оқиды. Ал студенттер 6 ақпанға дейін қашықтан білім алады. Сонымен қатар арнайы мектеп интернаттар да онлайн қауысты. Бұл туралы қалалық бас санитар дәрігер мәлімдеді. Коронавирус жұқтырғандар санының күрт көбеуіне байланысты шектеуде күшейді. Аймақтың бас санитарының қаулысына сәйкес ашық жобасына қарамастан бірқатар нысанның жұмысы тоқтатылады. Діни орындарда бұқаралық іс-шаралар өтпейді. Сондай-ақ концерт залдары, филармониялар, театрлар мен кинотеатрлар, түнгі клуб және караоке жұмыс істемейді. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.